Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгін мынау Ақтөбе облысында Дулат мейрамханасында дүбірлеген, дүркіреген тойымыз өтуде. Барлығымыз сол тойды тамашалайық, кеттік. Жасымнан қара сөзді зерделедім, аман саулық сұрасылық қазаққа тән, көргенім армысындар көрмегенім, Алланың қақ жолды бейғарғандар, пайғамбар сүннетіне иланғандар, жалпыңызға осылай сәлем бердім, сәлем алып жүрді имандаңдар, мал баланың шашуын деген қазақ, шығын шықпы етті қиналғандар, адам деген адамға қонақ екен, бір-біріңе осылай меймандаңдар, көтеріңгі көңілді күй көрмеңдер, болмаса Мұсылманға Алла Құран өлеңнің сөз бастадым тармағынан Руслан ағам бүгін тойын жасап ағайын келіп жатыр жан-жағынан ұлдары топтарыздың ардағынан қыздарының балтамға бармағынан қашанда біздің қазақ өмір көмген өсірген балдарынан қыздарынан қашанда өлге бастар батал ел деп едім сөз саптайын мақам мен қариялар келіп отыр ақ бата мен берейін деп әппақ қудай сақалы мен қашанда құрмет тұтып жүруші едім ақ жаулықты әже мен апаны мен Шыңғылықта бауырымыз шалқып отыр өзінің қатарымен ал енді тағы бір құрметтеп қояйықшы жаңа тіккен Шыңғылықтың отауымен бүгінгі тойымыздың түндігін ашып беретін Келімай ән би ансамблін ортаға шақырайын алдымызды той құтты болсын қай ауылда болар еді қасиет қазыналы қариясы болмаса Алла ғайын ынтымақтан білім бе шаттанып бір бөлімде дартылғалы әжеміз де атамыз бар осында ел әжелері атанып жүр бұл күнде бұл кісілерді мынау 80-нің сегіріндегі келіп билеткен бюджетте олар ортаға мынау жаңа келіннің бетін ашқан Алтынбек Қанатов ағамызды әнімен ортаға шақырайық әрекет ой құтты болсын Бұрау ұрысалаға сіздің группа патершіңіз ема? Ал бәрекелді, мен қазірдіңіз құтты болсын, келім құтты болсын, ұзағынан болсын, неде болса да бәрекелді. Бұрау осы енді, мына төлеген айдыргенді атамыз айтпақша, жылым шылқы болғаннан кейін, шылқыға көргеннен кейін тіпіршіп тұра алмайым деп, бүгінгі тойға да мынау тебініп келіп қоған жағдайымыз бар қадір мен дағайын. Олай болса, сіздерге бір шамалы болса, ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз менде болсын бір хикая айтып берейін. Бірақ болса, той болатын бір 20 күн бұрын Гүлжамал жеңшеммен осы ағам үйге келіп шақырып жетіп таратып бітті. Сол кезде мынау сөйлесіп естіп, тойдың басына келістік, тойға ровно 10 күн қалған кезде күнде баратын болдым үйіне қадір мен дағай. Иә, мынау қалай, мынау қалай деп, бүгін енді толқығаннан кейін, бәрекелді, толқымаңыздар, толқымнан толқын қуат, толқынды толқын туады дейді ғой. Бәрекелді, олай болса келіп тағы да құтты болсын, ұзағынан болсын, бұйырса келесі жылы осы, бәрекелді, ресторанда баланың шілдекті, немереңізді шілдекханасы көруге Алла нәсіп етсін, той иелері қол соқсын! Сені сүйдім талай күн Отыр жаным, күндай ойда жазды жәдім көңілге
бірінші қонақ сынап келеді, парақам жоқ деп жылап келеді, саған бердің орнына сенен сұрап келеді, жүрек жарды лебізі болмағасын, тілегін аннамынан құрап келеді деді. Ал екінші қонақ сыйлап келеді, сен үшін подаркасын жинап береді, сен алмаймын десе де қинап береді, той үшін алтын уақытты қиып келеді, өздері көп сөйлемейді тұйық келеді. Осындай қонақтың мәртебесі әрқашан биік келеді деген ағайындар. Без музыка. Сынап па, сыйлап па? Шын сыйлап келсеңіздер, бірақ тамадыға қарсы келмейсіздер. Тілеге тұрған кезде сөздерді бөлмейсіздер. Олап-шолап депутат болмай, қысқада нұсқа сөйлейсіздер. Тамадыдан микрофонды алып алып, екі сағат сөйлемейсіздер. Бәрекелді, бір адам темекі тартып ашып кетсе, соңынан он адам ермейсіздер. Осы шарттарға көнбейсіздер. Сіздерді үшін тойға келмейсіздер. Ақша пусто шутка ғой, неге шапалақ білмейсіздер? Ой, бәрекелді, рахмет. Қосайын деп келіп жатқан Beni ver, beni ver, beni ver.
Битвас. Па? Башна баш? Он мне цепей, бак, ты где? Бля, хатрай. Эй, хатнас. Мне же это не вообще падает. Ашым. Бармажымдар қосып қояқшы.